Баяғыда мақта қыз болыпты. Мақта қыз үйін жинап жүріп, бір мейіз тауып алады да мысықты шақырады. Мысық келмейді. Келмесең келме. Не үшін шақырдың? Мақта қыз айтпайды. Онда мен сенің қатығыңды төгемін. Ал мен сенің құйрығыңды кесіп аламын. Мақта қыз, құйрығымды қайтаршы. Бірінші қатығымды әкеліп бер. Сонан соң мысық сиырға барады. Сиыр маған қатық берші. Менің қарным аш, сен маған жапырақ әкеліп бер. Мысық ағашқа барады. Ағаш, маған жапырақ берші. Мен шөлдеп тұрмын. Мысық суға бара жатса, су әкеле жатқан қыздарды көреді. Қыздар оған: бізге сағыз әкеліп берсең, біз саған су береміз дейді. Мысық дүкенге барады. Ей, сатушы, маған сағыз берші. Сен маған жұмыртқа әкел. Мысық тауыққа барады. Тауық, маған жұмыртқа берші. Бізге дән әкеліп бер. Уа, шынымен бе? Иә, дән керек. Мысық: енді не қыламын деп бара жатса, бір ін қазып жатқан тышқанды көреді. Үйімде бір уыс дән бар. Онда маған бер тез. Тышқан үйіне барып, бір уыс тары әкеліп береді. Мысық тарыны апарып тауыққа береді. Тауық жұмыртқа береді. Жұмыртқаны апарып дүкеншіге береді. Дүкенші сағыз береді. Сағызды апарып қыздарға береді. Қыздар су береді. Суды апарып ағашқа береді. Ағаш жапырақ береді. Жапырақты апарып сиырға береді. Сиыр қатық береді. Қатықты апарып мақта қызға береді. Мақта қыз мысықтың құйрығын береді. Міне, балалар, қателессек мойындап түзетуге тырысайық. Ашулансақ бірден әрекет етпей, ойланып алайық. Бір-бірімізге көмектесіп тату өмір сүрейік.